Алдағы күндері еліміздің басым бөлігі жауын шашынды болып, ұйтқыған желдің екпіні секундына 13-18 метрге дейін жетеді. Синоптиктердің айтуынша, күн райындағы ауытқу Ресейдің Европалық бөлігінен келген ылғалды ауа ағынына байланысты. Ал Астана қаласында күн құбылмалы болып, кей жерлерде жаңбыр жауады. Температура бағаны түнде 0-2 градусты көрсетсе, күндіз 9-14 градус жылы болады. Еліміздің батыс және шығыс өңірлерінде күндізгі сағаттарда ауа температурасы 10-15 кей жерлерде 18 градус жылға дейін көтеріледі. Еліміздің солтүстік батыс, солтүстік және орталық өңірлерде 7-12 кей жерлерде 15 градус жылы шамасында болады. Ал оңтүстік өңіріне келетін болсақ 20-25 кей жерлерде 15 градус жылылықты көрсетеді.